Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгін мен хабарлама тәсілімен бөліскелі отырмын. Бұл тәсілдің мақсаты не және қандай жағдайда қолданған дұрыс? Осы сұраққа жауап бере отырып және сол тәсілдің мазмұнын түсіндіргім келіп отыр. Ең біріншіден біз әрбір адамның өзінің қалауы және жоспары болады. Сол қалау жоспарды біз үнемі өзімізге жақын адамдар, бізге жаны ашитын, біз кішкене бір кешігіп жатсақ, тағы басқадай жағдаяттар болып жатса, қалай алаңдайтын адамдарға міндетті түрде өз жоспарымызбен бөлісіп отыру керекпіз. Бұл бір жағы ғана деп айтуға болады. Сондықтан егер де біз бөліспейтін болсақ, өз еркімізбен жаңағыдай, мысалға айтайық, бір жоспарыңыз болатын болса, басқа да сізге қатысты адамдардың жоспары болу керек. Сіз алдын ала өз жоспарыңызды хабарламайтын болсаңыз, онда басқа адамдардың жоспарларына икемделіп кетуіңіз әбден мүмкін. Өз жоспарыңызды былай қарасаңыз, оны сырып қойып, басқа адамдардың қалауларын орындауға тырысып кетесіз. Есек адамның мысалын алып көрейік. Жұмыстан келе жатырған кезеңде жұмыста бір кедергі, бір жағдаят болды, біздің көңіл күйімізге әсер етті. Ол біздің басымыздың ауруына алып келді, болмаса инфекциямен бір ауырып бастадық та. Осындай кезде келгенде үйде міндетті түрде біз үйдегі адамдарды, әрбір отбасы мүшелерімізге айту керекпіз. Қазіргі психологиялық күйіміздің қандай екенін, физиологиялық тәніміз қалай сезініп тұрғанымызды міндетті түрде айтып отыруға тиістіміз. Себебі психологияда айтады, ақпарат беруші адамның өзі. Көп адамда мысалға көңіл күйі жоқ деп ойлауы мүмкін да, мысалы үндемей отыр, оның бәрін деген сұрақ қойып, сіздің жағдайыңызды барлық адам сұрай бермейді. Сондықтан сіз өзіңіз туралы өзіңіз хабарлама айтыңыз. Бірақ осыны айтпайтын адамдар көпшілік жағдайда, мысалға айтайық, тез эмоцияға берілгіш келеді. Мысалы күнделікті өмірде ол баланың шуын, бір сұрақтарын, толассыз қойылған бәріне де мысалға адекватты жауап беретін болса, бұндай жағдаятта адам деген бірден негативті эмоция оны басқарып алады да, сонда ашу шақырады, реніш туады, артынан кекілжіңге ұласып кетуі мүмкін әбден. Сондықтан алдын ала өз жағдайын адам өзі айтып отыру керек. Сонымен қатар түрлі адамның қалаулары болады. Мысалға бір нәрсе алғың келеді, бір жерге барғың келеді да, бір армандарың болады. Осының барлығын адам айтып хабарлап отыруға тиісті. Яғни өткен сіз деген, мысалға айтайық, бір жаққа қыдырып баратын болсаңыз, барғың келетін болса, болмаса бір қонақтыққа барғыңыз келетін болса, болмаса мысалға айтайық, бір мерекелерге қатысты бір ұжымдық шараларға қатысқыңыз келетін болса, оның барлығын мысалға көп адамдар бірден айтатын адамдар бар. Мен хабарлама тәсілін табиғи тұрғыдан айтып, сондай ашық адамдар бар. Кейбір адамдар бар, тұйық адамдар, соған бір орайлы сәтін күтіп жүретін де адамдар бар. Сондықтан сол сәтті күтпей, мысалға айтайық, бірден айтып отыру керек адам. Себебі ол сіз тек қана қалай тәуелсіз өзіңіз ғана өмір сүріп отырған жоқсыз ғой. Ол сол үйдегі адамдардың да қалауы бар, жоспарлары бар. Соған икемделіп те өмір сүресіз. Сондықтан кейбір жағдаяттарда мен бұл тәсіл қандай жағдайда көмектеседі? Бұл тәсіл кейбір адамдар болады, мысалға барлығының көңіліне, барлығының қалауына, мысалы қоршаған ортадағы адамдардың барлығы мен хабарламаны айтып отырады, жаңағы адам көпшілік жағдайда сол басқаның қалауын, басқаның жоспарын жүзеге асырып жүретін жағдаяттар болады. Сондықтан мысалға қандай жағдаят болсын, бір алғыңыз келсе де соны айтыңыз. Әрине енді осы айда оның мүмкіндігі болмайтын болса, тағы басқа болатын болса, оның белгілі бір аргументтері, себептері болады ғой. Ал ішіңізде мысалға оның барлығын сақтап жүретін болсаңыз, ол деген үнемі сіздің мысалға қалауларыңыздың орындалмауы, өз-өзіңізге қамқор болмауыңыз, былай қарасаңыз сіздің өзін-өзіңіздің бағалауыңызға, сенімділігіңізге, тағы басқадай ішкі механизмдеріңізге әсер етеді да. Сондықтан осы ең бірінші бұл өзіңіздің денсаулығыңызды сақтау, адамның сфералары бар, ол жеке тұлғаның мысалға әлеуметтік жағдайы, эмоционалды сферасы, ақыл ойының дамуы, осының барлығы да осы қарым-қатынастардың негізінде, қолдаулардың негізінде дамып отырады. Сондықтан бұл техниканы қолданыңыз, міндетті түрде дағдыға айналдырыңыз, нәтижесін берері сөзсіз. Сау болыңыздар, пайдаңызға жарасын. Келесі кездескенше.